Assalamu alaikum, kadirmendi körermen. Siz ben bizde joktan bar etip, akıl sana bergen Allah Tağalağa sansız maqtaular men şükürçülükter bolsun. Halkımızda Allah'a jağam desen azandı bol, adamğa jağam desen kazandı bol degen söz bar. Bugünkü əngimemizde küllü adamzatta imanğa şaqırar azan jönünde bolmaq. Studiyamızda qonaqta belgili İslam tanuşı Almaty qalası Baykey meşitinin bas imamı Daniyar Jumabayev mırza. Bäke, arnamızğa hoş geldiniz. Aleyküm assalam. Алғашқы сұрағымыз, азан сөзінің тілдік және шариғи мағынасы қандай? Алла Тағалаға мадақ, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға салауаттар жолдаймыз. Иә, өзіңіз айтқандай, шын мәнінде азан дініміздің ұлық бір рәмізі болып табылатын, шариғатымызда орны ерекше. Әрбір исі мұсылман пенде үшін даусы менен әуені соны жағымды, Алланың ұлықтылығы менен Пайғамбарымыздың шынайы Алланың құлы екендігін дәріптейтін, әрі елді халыққа жақсылыққа шақыратын азан жайында жаңа өзіңіз айтқандай айтатын боламыз. Шын мәнінде азан қайбір елдің оның ислам жұрты екендігін, болмаса кәпір жұрты екендігін біз осы азанның әуенінен, азанның дауысынан білеміз. Сондықтан азан деген сөздің өзі бұл шақыру. Болмаса хабардар ету деген мағынаны білдіреді. Жалпы осы азанның шығу тарихы да біздерге мәлім. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хиджрет қылған жылдың алғашқы жылында сахабаларымызбен мешітте намазды жамағатпен оқу мәселесі талқыланады. Сонда яғни жамағатты бір уақытта мешітке шақырудың әртүрлі жолдары қарастырылады ғой. Сонда бірі жаңа христиандар құсап қоңырау шалайық десе, екінші бірі от жағайық, үшінші бірі дабыл қағайық деген сынды әртүрлі ұсыныстарын білдіреді. Алайда бұның ешбірі пайғамбарымызға ұнамайды. Себебі ғалымдарымыз айтады, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям миғражға көтерілген кезде осы азанның сөздерін миғражда естігендігін, пайғамбарымыздың яғни ол жадында сол азанның сөздері болғандығын ғалымдарымыз айтады. Ал кейіншілік осы сахабаларымыздың, яғни Абдуллах ибн Зейдтердің, Хазірет Омарлардың осы азанның мәтінін түстерінде көріп, оны пайғамбарымыз айтқанда, яғни пайғамбарымыз бұл ақиқатында шын түс, бұл хақиқи түс деп сол азанның ләпіздерін бекітіп, алғаш дініміздің азанын шақырған Хазіреті Билал радиаллаһу анһумға осы азанды шақыруды бұйырған еді. Міне сол уақыттан бастап бүгінге дейін барша исі мұсылман жұртында, ол мешіттерде болсын, жай үйлерде болсын, жапан далада болсын, тауда болсын, құзда болсын, азан шақырып намазға кіру бұл пайғамбарымыздың бекіткен сүннеті. Қазір еліміздің кейбір өңірлерінде осы азан сөзі қолданылады мысалы. Азанда дейді, мысалы таңертең деген сөздің синонимі ретінде қолданылады. Осының өзі біздің халқымыздың өмірінде жалпы ислам дінінің асыл дініміздің сонау кәдімгі ертеректен кәдімгі сол дінмен біте қайнасып кеткенінің бір көрінісі деп ойлаймыз енді. Иә, шын мәнінде жаңа біздің жұртта әу бастан сол тәуелсіздік алған жылдардан бастап біз кішкентайымызда сол азанның дауысын мешіттерден естігенбіз. Кейіншілік енді ол уақыттарда елімізде мешіттердің өзі санаулы болған уақыттар, медреселердің тіпті ол уақыттарда әлі де орын алмаған кезеңдерде көпшілік біздің елдің азаматтары, бауырларымыз сыртқа барып білім алды, дініміздің құндылықтарын үйренді, шариғаттың ілімін игерді. Сол мақсатта 94 жылы, жалпы енді осы азанға қатысты болғаннан кейін бұл да бір жақсы бір қызықты жайт. 94 жылы сол Өзбекстанның Әнжан қаласында болған кезімізде, яғни түнгі уақытта біз Әнжан қаласына түстік, таңертең жаңағы ұйқылы таң намазына сол алғашқы азан бір мешіттен емес, жүздеген мешіттен азанның дауысы естілген кезде сол уақытта ең бірінші әсер бүгінгі күнге дейін сол азанның мақамы, азанның дауысы адамның жүрегіне орын тиіп, адамға қандай бір әсер қалдырып Аллаға жақын ететіндігін сол 94 жылы мен алғаш түсінген едім. Яғни азанның дауысы ол мейлі Андижан болсын, көптеген елдер азаматтарымыз мысалы Истанбулға барады, Истанбулдағы жаңа азанның дауысын ол басқа тарихи орындарда емес, басқа да керемет
жанагы ол ертеректен келе жатқан ғимараттардың жанагы қорғандардың сондай ғажайыптығы емес, елдің көпшілігі Истанбулдағы азан әуенінің керемет бір адамға әсер қалдыратындығын айтады. Тіпті осы мынау ертеректе елдің зиялы қауым өкілдері Пакистанға барған кезде сонда Марфу Айтқожина деген біздің ақын апамыз сол Исламабадтағы ең алғашқы сонда өлеңі де осы азанға арнап Исламабад нұры деп айтқан бір өлеңдері бар екен. Сол өлеңде де алғашқы Исламабадтағы шыққан азанның әуені айтады. Яғни бір кез бір сәтте бір уақытта барлық мешіттерден бірден Аллаху акбар деп жан-жақтан Алланың ұлықтылығы азан шақырылған кезде сонда бүкіл елден барған алғашқы тәуелсіз жылдарындағы біздің зиялы қауымдарымыз үшін бұл өте бір керемет әсер қалдырғандығында ақын апамыз өзінің өлеңдерінде жаңағы айтып кеткендігі де бар. Шын мәнінде біздің қазақ даласында да жалпы жаңа өзіңіз айтқандай азан деген сөздің өзі де бізді таңертең ұйқымыздан оятып ассалату хайру минан наум, яғни намаз ұйқыдан қайырлы деп ұйқыдан оятып барлығымызды таңғы нәсібемізді Алладан сұрап мешітке барып намазымызды құлшылығымызды оқу бұл берекеттің жақсылықтың үлкен бір біз үшін ата бабамыздан жеткен мұрасы деп білеміз. Енді осы айтылатын азанның әрбір сөзі мен сөйлемінің мағынасына тоқталып кетсеңіз. Жаңа айтып өткенімізде азанның сөздері бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан сахабаларымыздың жаңа айтып өткенімізде түстерінде бір сахабамен бірнеше сахабаларымыздың пайғамбарымыздың миғражда сол азанның сөздерін, мәтіндерін естігендігі, әрі бүгінгі таңда бүкіл ислам әлеміндегі барлық елде азанның айтылатын сөздері бір. Ешбір елдегі азанның бір сөздерінің ешбір анда айырмашылық жоқ. Яғни төрт мәрте Аллаху акбар деп айтылу, яғни Алланың ұлықтылығын айтып, Аллаху акбар деп төрт рет айтады, яғни Алла ұлық. Одан кейін ашхаду алла илаха илля, мен Алланың жалғыз екендігіне шахадат етемін, яғни куәлік етемін. وأشهد أن محمد رسول الله جنة пайғамбардың Алланың хақ елшісі екендігіне куәлік етемін. Хайя алас сала, яғни намазға келіңдер, асығыңдар. Хайя алал фалах, бақытқа, зілке, жақсылыққа асығыңдар. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Алла ұлық, және ла илаха илля, Алладан басқа құдай жоқ деп осы ләпіздердегі азанның сөздерін Алланың ұлықтылығы менен баршамызға жаңа айтып өткендей керемет біз сонда адамның жүрегіне әсер қалдыратын осы мәтіндегі мағынадағы сөздер айтылады. Жалпы әр намаздың алдында осы азан шақыру уақыты кірген кезде өздеріңіз білесіздер, ол пайғамбар сүннеті. Ол тіпті егер адам жалғыз оқып үйде болмаса өзінің отбасының алдында намаз оқитын болса, ол отбасының алдында азан шақырып қамат айтып намаз оқу бұл сүннет Маккада болып табылады. Көпшілік енді кейде сұрап жатады, біз үйде азан шақырмай намаз оқысақ бола ма? Болмаса жаңағы мешіттің дауысы, мешіттегі шақырылған азанның дауысы бізге үйге естіліп тұрады. Сол кезде азан шақырғанымыз дұрыс па, шақырмасақ болады ма деген сияқты сұраулар болған кезде, жалпы қаткен жағдайда да азанның шақырғандығы ол сүннет жақсы болып табылады. Ал бірақ абзал дейсіз бе? Абзалдығы, иә. Ал енді мешіттен азан естіліп жатса, әрине ол жеткілікті деп ғалымдарымыз айтқан екен. Енді мына кешегі сахабаларымыз, кешегі өткен әулиелеріміз бен ғалымдарымыз өзін азан шақырылған кезде өздерін қалай ұстайтын, қандай сипат көрсететін? Қазіргі уақытта әсіресе азанның дауысы мешіттерде, Аллаға шүкір, біз Алматы қаласында 50-ден асық мешіт бар. Барлық мешітте жоғарғы жаңағы дыбыстық күшейткішпенен мешіттеріміздің барлығы азан шақырылады. Мейлі бірінде қатты дауыс, мейлі бірінде бәсең дауыспен, бірақ қайткенде де барлық мешіттерде бүгінгі таңда азан шақырылады. Тіпті кешегі пандемиялық жағдайда да мешіттерге адамдарға жамағатпен жиналу уақытынша тыйым салған уақытта да білесіздер, мешіттерімізде азан тоқтаған жоқ. Азанның дауысы бес уақыт намазы азан шақырылып тұрды. Яғни бұның өзі адамдарға Алла тағаланың ұлықтылығын, пайғамбарымыздың шынайы Алланың расулы екендігін естеріне салып, оларға намаздың уақыты кіргендігін біз ұдайы шақырып отырдық. Енді бұл деген сөз азан бар ел, жаңа өзіңіз осы әңгіменің басында айтқаныңыздай, азан бар ел тозбайды. Яғни азаны бар ел тозбайды деген сөз азан шақырылған жерде жаңа хадистерде келеді ғой, шайтан алдарына қарамай жаңағы қашат дегендігі. Бұл деген сөз енді Алланың ұлықтылығы айтылған кезде ешбір пәлекет, қандай да бір қауіп
azgındık olsa azan edilgen yerde oran almaydı eken. Yani bunun özü tıpta tarihte köp degen direkter var. Olsa azanın dausminin azanın önünü estip köp kişilerden olsa İslam'da kabıldağandığa. Tıpta olsa karşıka çıkan karşıkerden bir aytadı o janağı. Men olsa azanın önün janağı olsa karşıta dausını estidim. Yani Mısır eline barğan kezde. Sonra Mısır'da azanın dausını sol gözü ұқсатып men olsa əvvende Arşta istiğin etim de baytuğu da olcay emes. Yani azan kez gelgen imanı var, adam için əsir etpey koymaydı. Al yanda abızlarımızın, şimdi ulamalarımızın, öyleylerimizin bu azan şağırılan kezde tipte özlerin sonunda bir sonunda Allah Ta'lığa kavuşatın, Allah menin jüzü söyledin, idarlasatın bir sattın kelgendigin sezin etin. Yani azan şağırıldı, men Allah Ta'lığa meni şağırıp jatır. Men Allah'a kavuşamın, men Allah menin jüzü söyledin deyip жана өздерін солай дайындағандығын біз білеміз. Ал енді қазір уақытта кейде өткенде біздің жаңағы Кенжәлі Хажы Найб муфтиіміз айтады. Қазір уақытта осы азанның қадірі кетіп бара жатыр ма өткен адамдар қазір енді азанды кезілген нәрседе пайдаланып тіпті оны қоңырауға да болмаса басқа да бір айтыр жайтты азан оны кейде естіліп жатыр тіпті мына сағаттардың өзінде естіліп жатады азанда қоңырау жаңағы будильнигім шырылдаған кезде тіпті оны қайтада басып азанның әбден мазасын қашып жатамыз. Бұл деген азанға деген құрметтің жоғалғандығы. Сол үшін азанды әр нәрсеге үйтіп қолдана беруге, тіпті будильник ретінде қолданғанның өзінде азанға деген құрмет болу керек. Өйткені азан айтылғанда, азан айтылғанда оған әрбір айтылған сөзіне құлақ асып, оның жаңағы жауабын беріп, әрі жаңағы Алланың сол жаңағы сөздер айтылған кезде адам баласы оны ілтипат, ізет, құрмет болу керектігін біз ұдайы ұмытпауымыз керек. Сол үшін жаңағы кезге мұсылман баласы азан шақырылғанда өзін соны Аллаға дайындау керек. Тіпті айтады ғой. Майда сүресінде келеді 58-ші аятында ва иза надайтум ила салати таххазуха хузва ва лаиба залика би аннахум қаумун ла яқилун. Яғни бұл жалпы азанның әуенін соны жан тәніменен оны қалап, оны қабылдау бұл мұсылмандық сипат дейді. Ал Құранда айтады. Егер намаздың уақытысы кірген кезде, азан шақырылған кезде, енді дінсіздер, мүшриктер, одан кейін жаңағы мұнапықтар осы азанды масқаралап, ойыншыққа айландырып, осы келемеж дейді. Бұл олардың ақылсыздық, парасатсыздығынан деп Құранда айтады. Яғни Алланың аты айтылып жатқан кезде оны мазаққа айландыру болмаса, оған құлақ аспау бұл жаңа айтып отырғанда бұл өте былайша айтқанда біз азан арқылы тіпті күнәға тап болып қалатынымызды күнәкар болып қалатынымызды кейде біз түсіне бермейтіндігіміз осы аят арқылы мен жеткізгім келіп отыр. Азанды кім шақыру керек, кімдер шақыру керек, азан шақыратын адамның бойында қандай қасиеттер болу керек және азаншының яғни бір сөзбен айтқан кезде азаншының жауапкершілігі қандай? Жалпы имам Абу Ханифаның масхабында, имам Малики масхабларында жалпы әлгі хадис бар ғой. Намаз уақыты кіргенде азан шақырыңдар, үлкендерің іштеріңнен имамдыққа өтсін деген хадис бар. Осы хадистің аясында кейбір ғалымдарымыз азан шақырудың абзалдығын айтады, кейбір ғалымдарымыз имамдыққа өтудің абзалдығын айтады. Бірақ біздің масхабымызда намазға өтіп имам болудың сауабы артық деп айтады. Одан кейінгі сауап қайсы десе, ол азан айтудың сауаптығын айтады. Яғни азаншы мен имамның, яғни дінімізде орны ерекше. Оған имамдыққа үлкен кісі, білімді, тақуалы, Құран қырағаты дұрыс, басқа жамағатта ешқандай бір кемістік болмайтын жан имамдыққа өту керек. Азаншыға қойылатын талаптар болса, ең басты оның тақуалығы, одан даусының бәсеңдігі, ақыл есінің дұрыс болу керектігі, одан кейін намаз уақыттарын өте сақ болатын және жамағаттың алдында абыройлы азамат жаңа азан шақыруына шариғатымыз құп көреді. Ең бірінші азан шақыратын адам намаздың уақытысы болу керектігін жақсы білу керек. Одан кейін жаңа айтып өткеніміздей оның дауысы бәсең адамдарға жағымды жүректерінің орын алатындай сондай әсем дауыспен шақыру керек деп хадистерде де айтылады. Азанды шақырған кезде жаңағы әр сөздің арасын бөліп әдемі дауыспенен жаңағы сөздерді нық айтып шақыратын кісінің болғандығы дұрыс деп айтылады. Бүгін таңда енді мешіттерімізде жалпы мынау енді барынша азан шақыруға құныптайтын жамағаттарымыздың қатары да көп. Жастар болса біз азан шақырайықшы деген сияқты дауыстары бар жағынан жақсы, бірақ азаншы деген бекітілген адам болу керек бүгінгі таңда мешітте. Өйткені ол
сол жаңағы айтып өткенімізде уақыттардың барлығын ескеріп елеп жамағаттың сол намазға деген дайындығына ұдайы көңіл аударатын адам болу керек. Мәселен, егер де мысал ретінде айтайын, бір қалада көптеген мешіт болатын болса, бір жамағат ол әдетте өзінің баратын мешіті болады. Яғни өзі үйіне жақын болмаса, үйреншікті мешіті болады. Егер де сол мешіттің азан шақырған кезде, мына біздің мешіттің азан шақырды, деп бұл деген бірдене сол мешітіне барып, жаңағы намазға, жамағатқа асығады. Ал ол мешіттен бір күні басқа адам, екінші күні басқа адам шақыратын болса, ол тіпті жаңағы қай мешіттен азан шақырылғандығын да бір ұмытып қояды. Сол мешітте ұдайы тұрақты адамы шақырғандығы дұрыс деп айтылады. Енді мына аз болса азаншының жаңағы дауысы, мақамы, жамағаттың да қосшылығына олардың жүрегіндегі иман деңгейін көтеруге қаншалықты мысалы әсер етеді мысалы. Қажылыққа барған кезде мен өзімнің былай байқағаным Меккенің Аль-Харам мешітінің азаншылары өте бір жоғары деңгейдегі азаншы. Олардың азан шақыратындығына көзім жетті. Ал Мәдинадағы да азаншылар да енді әрине жоғары деңгейде, бірақ Меккеге қарағанда Мәдинаның азаншылары кішкене дәрежелері, олардың азанша мақамдарының сәл болсын кішкене төмен екендігін мен түсіндім. Ал Мәдинаның имамдарының өте дәрежелері, мақамдары керемет оқитындығына көзім жетті. Ал Меккенің имамдарының Мәдинаға қарағанда Мекке имамдарының ол мақамдарының дәрежелерінің сәл болсын кішкене бәсең екендігін мен түсіндім. Енді бұл мүмкін олай емес те болуы мүмкін, бірақ өзім солай жаңағы мен үшін солай қабылданды, иә. Енді әрине әр жерде жалпы айтқандай мешіттің азаншы, тіпті біздің жамағаттың ішінде кейбір мешіттерге азаншысы жақсы, азан керемет шақырады деп сол махаббат қойып азаншысына бола сол мешіттің жамағатын қалмайтын жамағат та бар. Кейбір мешіттерде керісінше имамына махаббат қойып, имамын керемет жақсы көріп, осы имамның артында тұрып намаз оқиын деп махаббат қылатын жамағат бар. Сондықтан азаншының өзі де бұл да жамағаттың жаңағы жүрегін ашып мешітке байлайтын ол да бір тұлға деп білем. Сен енді біздің жаңағы мешіттерімізде енді Аллаға шүкір мешіттеріміздің саны көбейіп келеді қазір. Осы мешіттерімізге азаншылар қалай таңдалып жатыр? Мысалы қазір азаншылардың жарысы өткізіліп жүр ғой енді. Осы жөнінде бір ауыз айтып кетсеңіз. Біздің мына Алматы қаласының бас имамы жақында тағайындалған Төлеби Қажы Дәділұлы, осылай білесіздер, алғаш осы Қазақстанда осы кітапша шықты. Азаншылар жайлы жақсы кітапша шықты. Әрі ол кісі сол кітап жазумен қатар елімізде тұңғыш рет осы азаншылар сайысын ұйымдастырды. Осы біздің Нұр Сұлтан қаласында, яғни Астана қаласында алғаш рет азаншылардың сайысы ұйымдастырылды. Одан кейін мынау Маңғыстау облысында ұйымдастырылды. Енді бұл да жылдан жылға азаншыларымызға деген сұраныстың, жауапкершіліктің артып келе жатқандығының бір дәйегі. Біз мәселен өзім Байкен мешітінде жұмыс жасаймын. Біз сол азаншыларымыздың, Байкен мешітінің азаншыларының өте бір дауыстарының, олар мақамдары деп жатамыз, жамағатқа тартынды болғандығына да мен қатты көңіл аударам. Өйткені жаңа айтып өткеніміздей, қаламыздың мешіттің көрікті болуы, әсемдігі ол тек қана сәулетімен емес, жаңа айтып өткен азанменен, оның жаңа білімді тақуалы имамымен мешітіміз көркейе түседі. Одан да көркейе түседі көрікті мешіттеріміз. Ал енді жылдан жылға мынау қазір арнайы тіпті біздің Қазақстан мұсылман діни басқармасы қазіргі уақытта осы азаншыларды арнайы оқытатын орталықтардың ашылуына жұмыс жасалып жатыр. Әр мешітте азаншы болатын кісі сол орталықта арнайы ілім алып азанның мақамын, яғни өйткені бұл мақам деген нәрсе өте бір былай қарап отырсақ аса бір көңіл бөлмейтін нәрсе болуы мүмкін, алайда біздің Орта Азияның өзінің мақамы болады, Мысырдың өзінің мақамы болады, мысалы араб елдерінің өзінің мақамы болады, Түркияның мақамы, мысалы мен Пакистанда оқыдым, Пакистанның өзінің азаншы мақамдары болады. Сонда біз әр елдің мақамын емес, мысалы арабтың, түріктің болмаса басқа, өзіміз Орта Азияда қалыптасқан, біздің ата бабаларымыздың ертеден келе жатқан сол мақамды соны жаңғыртып, соны кейінгі азаншыларымызға сол мақамды жақсылап үйрететін болсақ, сонда бұл біздің Орта Азиядағы, мәселен басқа елден келген мұсылмандар біздің елге келгенде біз Орта Азиялық мақамның, азанның мақамын естіп олар тәнті болу керек. Біз неге жаңа басқа елдің мақамын шақырмаймыз? Біздің елімізде де Аллаға шүкір кезінде мықты азаншыларымыз, керемет осы азан шақырып мәзіндеріміз, абыройлы болған аталарымыз, бабаларымыз көп болған. Біз солардың жолын бүгінде жалғастыруымыз керек. Әрі соны азаншыларымызға бүгінгі таңда жаңа айтып өткенімізді үйретіп, шын мәнінде арнайы мықты білгілі
мамандардын жана көмөгү менен окуучуларга көмөк колдоо көрсөтүүбүз керек. Жалпы азанчынын денимиздеги орнуна катышты мисалы кыйметте азанчынын мойну узун болот деген бир сөз бар го энди. Осу нактылай кетсеңиз осу ден. Я бул деген сөз жана хадисте айтып өттүм го 12 жыл бою азан чакырган адам жаннатка кирүү важип болот дейт. Яғни бул деген сөз азанын канчалыкты денимизде орны эрекше экендигин көрсөтөт. Ал кыяметте болсо да, яғни ар адамдын мисалы Куран окуган адамдардын алардын бир белги нышандары болот. Көп намаз окуп, Кудайга сажде кылып, кошуктан өзүн үзбөгөн адамдардын өзүнүн белги ишарасы болот. Ал эми жаңа айтып өткөндөй хадисте азанчылардын бою узун болот. Дегени бул да бир азанчыларга деген жасалган курмет болуп саналат. Хазрат Билал радиллаху анхунун да пайгамбарыбыздын мисалы сол Билалга деген бүкүл үмбөттө гашык болуу, Билалдай сондай сахабаны алемге паш этүү бир гана Билал радиллаху анхунун сол азаны. Яны онун сол бүкүл үмбөттө азан чакырып пайгамбарыбызга деген шынайы гашыктыгы, пайгамбарым дүйнөдөн өткөндөн кийин типте Билал радиллаху анхунун азан айта алмауы да ал да бир нени көрсөтөт, яны азанчынын муазиннин соңчалыкта яны бул Аллага ары пайгамбарга деген махабаты болу керектигин түшүндүрөт. Бәрекелді. Енді мынау осы азанға қатысты қазір көп деген түрлі әңгімелер айтылып қалып жүр. Мысалы, неге жанды дауыс қолданылмайды, неге жанды дауыс қолданылмайды, неге микрофон қолданылмайды деген сияқты. Осы пікірлер енді қаншалықты бір маңызды бұл? Енді қазіргі уақытта меніңше бұл аса бір ертеректе мүмкін алғашқы осы микрофон шыққан кезде бұл мәселе ғұламалардың ортасында талқыға түскен. Бірақ кейіншелік қазір уақытта есе мұсылман әлеміндегі барлық ғұламаларымыз осы азанды микрофон арқылы айтуға ешқандай қарсылық пікір айтпайды. Тіпті бұны құп көреді. Өйткені азан негізгі мақсат бұл елді хабардар ету. Бұл қаншалықты дауысы ұзаққа жетсе, соншалықты жаңағы берекет керек, соншалықты елдің жаңағы Алланың нұры төгіліп, тіпті осы жаңағы айтып өткендей, жын пәлекеттердің барлығы өздерін осы азан естілген қашықтық алмаққа дейін олар өздерін аулақ ұстайды дегендігі де сол жаңағы азанның дауысы мәселен. Сол үшін ертеректе әрине біз минаретке шығып аталарымыз сол әр намазға жоғары шығып жаңа хайя алассала хайя алал фала оң жаққа қарап одан кейін сол жаққа қарап жамағатқа барынша дауысын естіртіп айту бұл ертеректе ол үрдіс болған. Яғни минареттің өзінің құрылуы да бұл да негізгі мақсат көрдіңіз бе, яғни бұл жоғары шығып дауыстың барынша алысқа жетуі мақсат. Микрофонның да мақсаты сол, жаңағы дауыстың барынша алысқа жетуі. Алайда микрофон арқылы азаншы әр уақытта өзінің жаңағы дауысыменен, яғни шын дауысыменен, запис емес, шын дауысыменен азан шақыру керек. Кейде сұрап атады, осы ауылдық жерлерде әсіресе біз енді облыста жұмыс жасадық, сонда бір молда ғой ауылда, енді ол азанда шақырады, намазын өткізеді, уағызын айтады, елдің жөн жоралғысын, жаназасы болсын, асы болсын, жиын тойлардың барлығын бір молда атқарады. Сол молда кейде үлгермей жатады ғой. Сонда біздің сұрап жатады, сол азан уақыты кірген кезде мешіттің жамағаты келіп микрофонмен жазылған записті азан қойса бола ма деп. Бірақ оған қатысты ғалымдарымыз рұқсат етпеген. Әр намазда жаңағы шын дауыспенен айтып азанды айту керек болады. Яғни жүректен шығу керек деген біріншіден мағына жатқан шығар. Жүректен шығу керек. Енді мысалы азан айтылған кезде азанның мысалы дауысы неғұрлым ұзағырақ созылу керек деген де бір пікірлер бар да енді. Сауапты болу үшін неғұрлым ұзағырақ созылу керек. Махамма дейміз ба жаңағы созылуы несі. Қысқа қайырмау керек деген сияқты әңгімелер бар. Азан хадисте келеді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның азанды айтқанда Билал радиллаху анху айтқан азанды созып айт. Ал қаматты барынша қысқартып тездетіп айт деген хадис бар. Осы хадиске негізделе отыра азанның сөздері мәселен созып айту деген сөз, бірақ жаңағы Құранның араб тілінің жаңа қағидаларына мүлдем қайшы оқу деген сөз емес. Кейде болады созып оқу керек деп жаңағы созбайтын жерді созып, болмаса жаңа үлкен бұл қателіктерді жіберіп оқып жататын реттер болады. Азан шақыруда да негізгі азаншының жаңағы жауапкершілігіндегі нәрсе азанның сөздерін дұрыс шақыруы. Мәселен, әшхаду әлла иләһа илләллах деген сөзді әшхаду әлла иләһа
İllallah деп жатады мысалы İllallah деп İllallah деген сөз мен İllallah деген сөздің мысалы айырмашылықтары бар. Яғни осындай мысал ретінде айтатын болсақ, әр әріптердің шығуы, оның дұрыс созылуларында азаншы көңіл бөлу керек. Одан кейін көбіне қажылыққа барғанда қаматты мысалан о жақта азаншылары бір мәртебеден айтады. Яғни бұл да мазхабымызда яғни екі түрлі риwayat бар. Абдуллах ибн Зайдтан келген риwayatта, яғни имам Термизидің хадисінде келеді. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin janağa qamatın sözleri mətni dəl azan saat 2-ci 1 mərdədən aytıladı. Tek qana hayyalal falahdan keyin qada qamatis sala degen sözler qoşuladı deyildi. Bu İmam Abu Hanifanın İmam Malikilərin mazhablarında. Al İmam Şafii men İmam yani Ahmed'in mazhablarında onlar bir mərdədən aytdı. Yani Allahu ekber Allahu ekber eşhedü en la ilaha illallah eşhedü enne Muhammedur Resulullah degen sıxta bir mərdə bizdə Abu Hanife mazhabı bo'yicha 2 martadan aytu. Bu da sünnet al hadislerde kelgan janaq rivoyatda men aytgim kelib otur. Keyin kishilar o'zini so'rab otadi, nega bir yerda 2 rat aytadi, nega bir marta aytadi deb. Shuning uchun azonning barlig janaqa shartlari, rukunlari, uning matnlari durust aytiluvi kerak. Tipti keyda osa azonda öz tilinde, özünün ana tilinde aytsa bo'ladi mı degan janaqa jamoatdan so'rashlar bo'lib yotadi. Bizning mazhabimizda Rabbi azan Kur'an tilinde yani Arap tilinin metninde aytılığı gerek. Yani kibir kişiler janağa öz ana tilimiz aytsak bolamadı deyip jatadı o. Yani azanın bu metinleri aytılan sözler barlığımıza kulağımıza üren çıktı. Onun Allahu ekber degen sözün mağanasını, eşhedü en la ilaha illallah, eşhedü enne Muhammedur Resulullah degen sözün mağanalarını barlıq jamaat, onu Müslüman jamaatlar onu jaqsı bilet. Onu qazaqça aytudun asa bir qatta qajettiligi joq. Keyir mazhablarda İmam Şafiilerde belgi bir jağdaylarda eğer bilmese, arab tiline tili kelmese şaqırına bolat deyip, alğaş kezlerde deyip ruxsat bergen. Bırak bizim mazhabımızda müldem azandı özünün tilinde aytuğa bolmaydı deyip tiyim salgan. Halkımızdın osa İslam dinin özünün tirşiligine qazıq etkenine endi ondağan qasırlar ötti. Tipti mınau dinimizbin salt dasturimiz bir bite qaynasıp ketti dese de bolat. Sonun içinde mınau sabige Azan çakırıp at koyduğun saltımızdağı mağınızı ğanday? Şimdi biz aytkan barlıq azan, bu namaza qatıstı. Jana, cuma namazına qatıstı. Aytılgan azan hükümdeni toxtaldıq. Şimdi ayt namazlarına, janaza namazlarına, kusuf, kuşuf namazlarına on azan çakırılmaydı bilemizi. Al şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde geliyordu. Azanın olsa namazlardan tıs vaxtlarında yani mendu müstahap hükümünde şakırlatan azanlar var. Onun bir jansız aytkanday balanın adına at koyu. Yani Peygamberimizin Hasan Muhsin emirlerine olsa azanda şakırıp at koyuğandığı hadislerde keled. Odan keyin bir halka elge sonunda bir qater kelgen kezde düşman jau sırttan şapkan kezde soğus vaxtında azan şakırlığandığında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerine müstahap bolup sanaladı. Odan keyin Adam bir katta kıspak alınıp, jın jıbırlar, adam da sonra bir katta alek kalgan kezde, odan gibi bir adam katta şoşınıp, sonra bir kıyın vaxtlarda azan şakırsa, adam sol jağdayda özü bir jeñildenip, jaqsı bolup jana boyunda her türlü ziyanlı keserlen sellerden tazarıp qalat deydi. Al endi jaña aytıp ötkenimizde balanın atına azan şakıru, taqvalı azanın sözlerini jaqsı biletin kısı balağa, tipti özünün akesi de Өзінің баласына атын қойып азан шақыруға болады. Оң құлағына жаңағы азан айтады білесіздер. Сол құлағына қамат айтып, атың пәленше деп үш рет құлағына айқайлап азан айтып, ат қой бұл да пайғамбарымыздың сүннеті. Адамдардың аттары өмір әртүрлі жағдайлар болып жатады. Мысалы, есімдері өзгертіліп кетеді. Енді мысалы айтып жатады, азан шақырып қойған атымен жаңағы соңғы сапарға, ақтық сапарына аттандырған кезде азан шақырып қойған атымен жөнелту керек дегенде әңгімелер бар ғой енді. Осының екі ортасындағы маңызына бір тоқталып кетсеңіз мысалы. Айтқанда, яғни тіпті Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның әр адам өзінің нәресте кезінде қойылған өзінің жаңағы атыменен аталады деген риwayatтар бар. Яғни ол деген сөз яғни сіздің алғашқы кезіңізде сіздің әкеңіз, ата-анаңыз атыңызды қалай қойды, сол ат ертең қияметте де ол өлгеннен кейін де сіздің жаңағы артыңыздан Құран бағышталатын болса да дұға етілетін болса да сол сіздің туған кезіңіздегі атыңызбен аталуы керек. Кейін шелгені мүмкін жаңа лақап аттар әртүрлі оның өмірдегі жағдайға байланысты
Tüspalda baska kılıp aytıp jatatın atları, ol ömürdegi koldanıstağı atlar. Bırak şınay atı, onun kayda, yana, bul dünyada da, ahirette de sol şınay atı, onun eskerledi. Ol jana azan şakırıp koyulan atı dep sol şınay aytıp jatadı. Herkelde, endi mına äңгимебиздин басында жана айтып калдыңыз. Ардакты пайгамбарыбыз, оган Алланын ийгилиги сәлем болсун. Азан чакырылган кезде шайтан артынан жел чыгарып туруп кашат деген. Осы токтолуп кетсеңиз осы мағынасына. Мен жана азанның бул диниміздегі оның бул үлкен бір ұлық бір рәміз екендігін, бір дініміздің ұран екендігін айтып өттім. Біз осы Azan değilmiz. Allah'a şükür bizden Kazak el azan değil. Azan aytılgan kezde tipte biz özümüzde sol elimizden azat, musulmanşılıkka mümkündük janağı erik berilgen dinimizden eşipkanday bir rükündörüne, parızlarına tıyım salman elkendigine osı azan şakırılgan kezde biz sonu jaksız seznemiz. Al endi azan şakırılmagan el tüptün tübünde ol el azat. Yani ол елге жана шайтан басат деген сөз. Ол елде шайтан азгырып, өзінің жанағы әзәзілік әртүрлі қарап егілді әрекеттеріне шайтанға оп-оңай жанағы олжа болатындығы, осы азан шақырмаған елді мекендер болатындығы жаңа хадистің мағынасы сол. Рамазан айында да Алла Тағала осы жын пәлекеттердің барлығын көпшілігін кісен дейді деген. Бұл нені түсіндіреді? Яғни бұл уақытта адамдарға Аллаға ғибадат деп құлшылық жасау үшін кедергі болмасын деп. Сол сияқты азан шақырылған кезде шайтандар барынша қашырып, тазалап төңіректі. Адамдар сол намаз оқыған кезде барынша Құдайға жақын болып, азғындыққа бастайтын шайтанның бір кедергі болмасын деген ниетпенен осы азаннан оларды бездірткен. Яғни азан Алланың аты аталған кезде ол жерде шайтанға орын жоқ деген сөз ғой. Рамазан айындағы енді осы неге келе алмай жүрген, намазға келе алмай жүрген, әледегі адамға осы сәждеге маңдайы тимей жатқан бауырларымызға не айтасыз мысалы осы уақытты пайдаланып? Енді жылдан жылға осы Рамазан айында мен өз басым қаншама Рамазаннан кейін жамаатымыздың бір жаңарған, жаңадан намазға бет бұрған жандардың қатарын біз көреміз. Ол ақиқатында сондай. Рамазан біткеннен кейін кәдімгідей біз бір жаңарып қаламыз. Жамаатымыздың қатары артып, жаңадан ортамызға сабымыз қосылған бауырларымызды көріп, шын мәнінде міне жаңадан Рамазанның оразасынан кейін ол тәрәбиге келеді, сәресіне тұрады, ауызшарға келеді. Сөйтіп күнделікті өзін жаңағы Рамазанға өзін байлаған адам бұл Рамазаннан кейін де өзінің жаңағы ғибадатын Алланың құлшылығын жалғастырып кетеді. Бұл бір Рамазанның шарапаты. Бұл әлгі Рамазан бойы адамды өз нәпсін тәрбиелеп, тежеп, Аллаға жақын болғаннан кейін жүрек тазарады ғой. Жүрек тазарған адам сол күйінде Аллаға жақын болып ғибадатын жалғастырғысы келетіндігін бір жаңа керемет тұсы. Міне ал енді Рамазан айында біз Аллаға шүкір мешіттерімізде әсіресе мынау ауызшар уақытында, тәрәбі уақыттарында жамаат ағыла келеді. Сол уақыттарда түннің бір уақытына дейін хатым түсіріліп, мешіттеріміз жаңа айтып өткендей дыбыстан микрофондарменен жаңағы азанның, Құранның дауыстары естіліп жатады. Енді бұл жерде қаншама дінімізге аса бір пайдасы да жоқ, зияны жоқ адамдар бұл Рамазан айында бәрібір де өздерін кішкене болсын тежейді екен. Басқа уақыттарға қарағанда мұсылмандардың бұл мереке ғой, Рамазан айы ғой. Қой бұлардың аса бір ғибадатына кедергі болмайық, бұлардың мазасын алмайық деген сияқты. Аса Рамазан айында енді ішінара болу мүмкін кейбір жаңағы пиғылы дұрыс емес кісілер. Алайда көпшілік Рамазан айында аса бір біздің мазамызды ала бермейді. Бірақ басқа уақыттарда болады, яғни таң уақыттарда әсіресе жазғы кезде құптан намаздар түннің бір уақытына шақырылады, сол кезде жаңағы кішкене өздерінің наразылықтарын білдіріп жатады. Яғни біз де оны ескереміз, өйткені яғни кейбір мешіттер жаңағы адамда тұрған тұрғын үйлерге жақын болғаннан кейін кейде азанның дауысын бәсең қоюға кейде біз сонда бір шешім қабылдап жатамыз. Ол да бір көпшілікке біздің әлгі пайдамыз болса болып жатыр, бірақ зиянымыз тимесін деген мақсатта. Бәрекелді, Данияр мырза, енді бүгінгі әңгімеміз үшін сізге Алла разы болсын, Алла сауаптан жазсын дейміз. Алла ісіңізге береке берсін. Алла разы болсын. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Бүгін студиямызда қонақта болған белгілі исламтанушы, Алматы қаласы Байкен мешітінің бас имамы Данияр Жұмабаев мырза. Жүректегі азанымыздың да, ошақтағы қазанымыздың да оты өшпесін ағайын. Келесі жұмада жүздескенше.